Open. Students Book 1 by Ben Goldstein and Kerry Jones with David McKeegan. Copyright Cambridge University Press 2015. Birinchi tarav, birinchi bo'lim, Home and Away. Uy yani alem degan ma'noda. Away degan uyning sirtidagi narsani aytadi. Birinchi ta'rif greetings. Salomdesu. Birinchi to complete the conversation with the phrase below. Төменде берілген жақшаның ішінде берілген сөздерді пайдаланып диалогты толықтырамыз. Джейн мен Марктың арасындағы диалог. CD 1. Track 1. Listen, check and repeat. Hi. Hello. What's your name? I'm Mark. What's your name? I'm Jane. Nice to meet you, Jane. Nice to meet you, too. Ағылшын тілін әліпбиін үйренуге арналған. Айтады, listen and repeat. Тыңда және қайтала, дейді. Тыңдаймыз және қайталаймыз. Listen and repeat. A. B. C. D. E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Төртінші жаттығыда бізден атымыздың, есіміміздің әріптеп айтылуын сұрап тұр ағылшынша. Ол үшін есімімізді қағазға жазып қойып болады. Әріптеп айтамыз. N A R I A. Осылай әркім өзінің атын, есімін айтып шығады. 5-ші жаттығу. Numbers. Сан есімдер. Біз бірден 10-ға дейін санауды білеміз ғой. Write the calculations as words. Берілген есептерді, амалдарды сөзбен жаз дейді. Мысалы, біріншісінде 1 қосу 8 тең болады 9 ғой. Осыны ағылшын жазамыз. 1 plus 8 is 9. Әптерге осылай жазып шығамыз. Алтыншы жаттығыда осы есепті тексереміз. Тыңдаймыз, және тексереміз. A. 1 plus 8 equals 9. B. 4 plus 6 equals 10. C. 8 minus 5 equals 3. D. 7 minus 3 equals 4. E. 9 times 2 equals 18. F. 10 divided by 5 equals 2. 7-ші жаттығуда. Put the numbers in order from low to high. Жаңағы 5-ші жаттығудағы есепті 6 есеп берілген. 6 есептің жауабы шықты. Мысалы, біріншісінде A-да 9, 9 шықты. Солай, әрбір есептің шешіміндегі шыққан сандарды кішкентайынан бастап жоғарыға қарай жазып шығамыз.
Түсінікті ма? Мысалы, екіншісінде би. Төртке алты қосасың, он. Біріншісінде тоғыз шықты. Демек, тоғыз он болады. Одан кейінгі неше шықты? Соның барлығын шығара аласыңдар да. Кішкентайынан бастап, аз санынан бастап, жоғары қарай көбейгенше сайын жазасыңдар. Сегізінші жаттығуда сол сандарды тексереміз. Listen and check. 2 3 4 9 10 18. Тоғызыншы жаттығу. Work with your partner and ask and answer how old are you? Тоғызыншы жаттығуда нешеде екенімізді айтып үйренеміз. Бұл да сан есімен байланысты. How old are you? Сен нешедесің? Мен сосын жасымызды айтамыз. How old are you? Өзің нешедесің? Exercise number 10. Match the times with the clocks. Сағаттарда берілген көрсетілген уақытты астындағы берілген уақыттармен, яғни, байланыстырамыз. Қайсы уақыт қайсы кезде табамыз? Біріншісі. Мен аудармасын айтып жіберемін, сіздер жазуға болады. Түрге. Midnight. Түннің ортасы. Түнгі 12 деген мағынада. A quarter past 5. 5-тен 15 кетті. 10 to 3. 3-тен 10 кетті. Half past 10. 10 жарым. 5 o'clock. Сағат 5. Тура 5. A quarter to 7. 7-ге 15 қалды. Half past 2. 2 жарым. Он бірінші жаттығу. Your turn. Сенің кезегің дейді. Ask and answer with your partner. What time is it now? Қазір сағат неше? What time is your English lesson? Ағылшын тілі сабағы неше де басталады? What time is your first lesson in the morning? Таңертең бірінші сабақ нешеде басталады? What time is your last lesson in the afternoon? Түстен кейінгі соңғы сабақ нешеде аяқталады?